Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы бульдің амалдары. Мақсаты бульдің амалдарын қарастыру. Екі объект бір-бірін жапқанда, немесе бірімен бірі қиылысқанда деп айтамыз, оларға логикалық бульдің амалдар қолданылады. Мысалға жарға терезе салу үшін, жардан терезенің формасына ие параллелепипедті шығарып алса болғаны. Сонымен бульдік амалдар екі объектіге қолданылады. Ерекшеленген объектіге, оны А деп белгілейтін болсақ, және көрсетілген объектіге, оны Б деп белгілесек. Бульдік амалдарға біріктіру, шығарып алу, қиылысу және қиып алу жатады. Бұл амалдардың әрқайсысы объектілер кеңістіктің қандай да бір облысында қиылысқанда ғана қолданыла алады. Нәтижесінде ағымдық екі операнда деп аталатын объектілерден тұратын объект құрылады. Операндыларды таңдауға, модификациялауға және бульдік объектіден жойып тастауға болады. Бұл логикалық әдістердің әрқайсысының әрекетін қарастырсақ, біріктіру – ортақ сыртқы көлемді нәрсе ішінде қалған бөліктерін жою арқылы екі объектіні қосудың нәтижесі. Шығарып алу, яғни А-ны В-дан шығару дейміз, немесе В-ны А-дан шығару деп айтамыз. Екіншісінің, біріншісінің көлеммен қиылысатын бөлігін жою арқылы екі объектіні шығару нәтижесі. Қиып алу. Бірінші операнда бетінен, екіншімен қиылысатын жерлерінде тесіктер қою. Қиылысу. Сыртқы көлемнің сыртында қалған бөліктерін жою арқылы екі денені қосу. Бульдік объектінің параметрлеріне қатысты, мына жерде суретте жаңағы айтып отырған операциялар көрсетілген. Яғни біз қай жерден таңдайтынымыз көрсетіліп тұр. Сонымен 3D Max-та бульдік амалдың 5 түрі бар. Біріктіру – бұл жаңа объектінің ішінде болып шыққан қырларды жою арқылы А және В объектілерін бір объектіге біріктіру. Шығару – бұл А және В екі объектісінің арасындағы айырым амалы. Мұнда А объектісінде В мен бірігетін қырларды қосу арқылы ішкі бет құрылады. Ал В объектісінің өзі жойылады. Шығару – бұл тап алдыңғыдай амал, бірақ керісінше В объектісінен А объектісі алынып тасталады. Мұнда сонымен қатар В объектісі А объектісі қырларының бөлігін қолданады. Қиылысу. Бұл екі объект арасындағы амал. Мұнда олардың ортақ облысы қалдырылады. Кесу. Бұл амал объект геометриясын өзгеріске әкелмейді. Қайта ішкі объектерді қосады, немесе жояды. Анықтау. А объектісі В объектісімен қиылысқанда алынған қырларды қосады. Жүктеу тап алдыңғы сияқты, яғни анықтау сияқты, бірақ бұдан басқа объектіні осы жаңа шекара бойынша екі бөлікке бөлу жүргізіледі. Ішінен жою. А объектісінен В объектісінің ішінде болған қырлары алынып тасталады. Сыртынан жою. Осы ішінен жою сияқты, бірақ В объектісіне түспеген қырлар жойылады.
Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.